Теңіз бойы бұйратты жегі қыр, өнегелі ұл мен қыз өсіріп, шаңырағына құт қонған үй едігіл. Жігіттері мәртіне жаны сері, жалғыз арман ерттеп таныс әйелі. Бұрын біздің ауылда әр азамат, бүкіл елдің ары мен намысы еді. Ауылдастың қайғысы жанын жосып, беруге әзір ел үшін санында осып. Әкесінен жас қалған ұл мен қызды қамқорлайтын қатарға бәрін қосып. Ер азамат болғанымен жер кіндігі, әйелдерден басталар ел бірлігі. Абысындар сыйласса бір-бірімен, алған түйені басқандай елдің жүгі.